Женістің 70 жылдығы қарсаңында ардагерлер туралы материалдар тізбегін жалғастырамыз. Қазақ топырағынан Ұлы Отан соғысына 1 миллионнан астам ержүрек жауынгерлер қан майданға аттанған. Солтүстік қазақстандық Рауф Хасанов та солардың қатарында. Қиыр шығыста жапондармен соғысқан қария қазір 89 жасқа жетіпті. Аға буын өкілі өзінің басынан кешіргендерін егжей-тегжейлі біледі. Майдангердің соғыс жайлы әңгімелерін әріптесім Риат Шони тыңдап қайтты. Ұлы Отан соғысының ардагері Рауф Хасанов 89 жаста болса да әлі тың. Қонақжай қария үйіне келген қонақтарды жылы жүзбен қарсы алады. Ардагер майдан даласына 1943 жылы 17 жасында аттанған. Бірақ ол батысқа неміс фашистермен шайқасуға емес, қиыр шығыста жапон әскерлеріне қарсы ұрыс жүргізуге аттанады. Менамешілер полкінде аға радиошы болған майдангердің төсінде медальдар жарқырап тұр. Оның ішінде ұрыста көрсеткен ерлігім үшін алған төс белгісі жаныма жақын, дейді қария. Колонна остановилась. Біз тынығып алайық деп жолда тоқтадық. Барлық солдаттар қаруларын тастап машинадан секіріп түсіп төменге қарай асыға жүгірді. Мен радиошы әріптесімен оларды жоғарыдан бақылап едік. Олар жерде бір топ жапон солдаттарының өлген мүрделеріне әскери олжа алу үшін бара жатыр екен. Жерде қозғалмай жатқан жапондықтар өздеріне қарусыз беттеп келе жатқан кеңестіктерді көріп кенеттен оқ жаудырды. Төбеден қарап тұрған мен саспастан жауға қарымта оқ атып өз жолдастарымды аман алып қалдым. Қайсар ерлік көрсеткен үшін Рауф Хасановичті штаб бастығы құшақтап, майданда серіктерін ажалдан алып қалған үшін алғысын білдіріпті. Кейін оның қызметі де жоғарылапты. Жаудың көзін жойғаннан кейін көліктің шанағынан түстік. Штаб бастығы қуанышта мені құшақтап, майданда жолдастарыңды құтқарғаның үшін марапатталасың деді. Кешкісін штабқа шақырып, дивизия командирінің қасында әрдайым жүретінімді айтты. Бұдан соң командирінің жанынан бір сәтке де алыстаған емеспін. Қарт майдангер отан алдындағы борышын 1947 жылға дейін өтепті. Кейін еліне оралып, сол кездегі Куйбышев атындағы зауытта тегістеуші болып 32 жыл еңбек еткен. Өзінің өмірлік жарын 1949 жылы кездестіріп, екеуі 51 жыл бақытты ғұмыр кешкен. Қазір қарт майдангердің екі ұлы, бір қызы, 8 немересімен 9 шөбересі бар. Біздің осындай әкеміз барына қуаныштымыз. Анам да соғыс жылдары тылда еңбек еткен. Ол да жеңіс күнін жақындату үшін аянбады. Қартайда үйдегі барлық шаруаны өзі істейді. Мен өз әкемді мақтан тұтамын. Қазір қария екі бөлмелі үйде жалғыз тұрады. Әрдайым өзінің Буран есімді итімен ойнайды. Алла жасар Рауф Хасанов 23 тамызда 90 жасқа толады. Қария жалғыз тұрса да оған әрдайым балалар мен немерелер келіп, қолғабыс жасайтын көрінеді. Ардагердің алға қойған жоспары ауқымды. Ол жаз келісімен ескірген көлік жайын бұзып, қайта салмақшы. Риат Шони, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна.